Шымкентте аутизм дертіне шалдыққан балаларға арналған орталық ашылады. Бұл жайында қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының басшысы мәлімдеді. 9 айда атқарылған жұмыстар барысын баяндаған Балмажан Нарбекова 90 айында жаңа ғимараттың қолданысқа берілетінін жеткізді. Шахарымызда әлеуметтік қызмет көрсететін орталықтар қатары артқан. Бүгінде бұқараның тұрмысын түзеп, қоғамға бейімдейтін мекемелердің саны 14-ке жетіп отыр. Оларға мемлекет тарапынан ұдайы жағдай жасалып, материалдық техникалық базасы жыл сайын жақсарып келеді. Халықтың әлеуметтік ахуалын көтеру мақсатында Шымкент қаласы әлеуметтік қорғау басқармасында 14 өзінің мемлекеттік мекемесі бар. Бұл үнемі өз жұмысын жүйелі жаңағыдай жасауының арқасында, бүгінгі таңда республикамызда оң динамикасын байқауының арқасында, бүгінгі таңда бізге өзге де өңірлерден осы мекемелердің жұмысымен танысуға Павлодар, Қызылорда, Түркістан, жыл басынан бері Талдықорған облыстарынан және басқа да облыстардың аудандарынан жұмысты жаңағыдай обмен опыты деп айтып жатамыз. Жаңағыдай методикасын үйрену мақсатында бізге өзге де өңірлер келіп жатыр. Келесі аптада 7-сінен бастап Атырау облысы басқарма басшысы, орынбасарлары және аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау бөлімдерінің басшылары келе жатқанын хабарлағым келеді. Бүгін біз тек қана брифинг бермей, біздің қала тұрғындарына бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арқылы кеңінен насихаттап жұмысымызды көрсету мақсатында осы брифингтен кейін пресс-тур ұйымдастырсақ деген мақсатымыз бар. Баспасөз брифингінен соң қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының қолдауымен мегаполисіміздегі 4 мекеменің жұмысымен таныстық. Әуелі Аялы Алақан атты орталыққа табан тіреп, қызмет алушылардың жай-күйін бағамдадық. Аталмыш орталық 3 жастан 18 жасқа дейінгі тірек-қимыл аппараты бұзылған балаларға арналған. Мекеме жартылай станционарлық қызмет көрсетеді. Онда 110-ға жуық жеткіншек ем қабылдауда. 2023 жылдың бюджетіне керекті бізге аппараттарды беріп жатырмыз, то есть медициналық аппараттарды. Ол жаңа ЛФК-ға бізге қатысы бар, жаңағыдай сол балдардың жүріп тұруына күрделі әсерін тигізетін жақсы заманауи аппараттармен қамтамасыз етуге әрекет жасаудамыз. 8 сала бойынша қызмет көрсетеді. Оның ішінде жаңа тұрмыстығымыз бар, психологиялық, педагогикалық, құқықтық, экономикалық жаңағыдай медициналық қызмет түрлерімен айналысамыз. Бүгінгі таңда мекемеде без медикаментозный, дәрі-дәрмексіз емдеу. Оның ішінде жаңа педагогическийіміз бар, медициналық болғанда ол ЛФК, массаж, алғашқы көмек көрсету және де психологиялық жаңа қосымша айтқанда 8 саланың бәрі көрсетіледі осы мекемеде. 16 орталығынан кейін 600-ден астам азаматшаға балық емес қармақ беріп отырған мекемеге табан тіредік. Бұл бақытты жанұя орталығы. Мұнда қиын жағдайға тап болған әйелдер келіп, өз өмірлерін қайта қолға алуына мүмкіндік мол. Кәсіп қыры мен сырын игерген нәзік жандылар игі істің бастамашыларына алғыстан басқа айтарымыз жоқ дейді. Айталық аталмыш мекемеде 20 бағыт бойынша қызмет көрсетеді. Сондай-ақ сан алуан қысқа мерзімдегі курстар өткізіледі. Тұрғын үйден бастап жер беру мәселесі, тұрғын үйге кезекке тұру мәселесі, атаулы әлеуметтік көмек алу мәселесі, азық-түлік себеттерін алу мәселесі бойынша осы жерде тіркеліп жұмыстар өткізіледі. Және мынау мұқтаж аналардың өз типтес көп проблемалық мәселелері осы жерде шешіледі. Өйткені біз меморандум бойынша 15 мекеме мен қоғамдық ұйымдармен, сот медиаторлармен, әділет департаментімен, ішкі істер прокуратурамен және басқа басқармалармен және әкімдікке қарасты аудан әкімдіктеріндегі әлеуметтік сала бойынша қызмет атқаратын бөлімдермен жұмыс жасаймыз бірлесіп. Айнұр Үстембова көп балалы ана. Екі қолға бір күрек іздеп аталмыш орталықтан қолдау тапқан азаматшаның бүгінде тұрмысы түзеліп, өзі секілді нәзік жандыларға тігін өнерін үйретуде. Бүгінде оның қолынан киімдер, құрақ көрпешелер тігіліп, сатылымға да шығып үлгерген. 2020 жылы мен келдім. Өйткені бұл орталық ашылды октябрьдің 14-інде. Мен осы ашылғаннан бастап қатысушы ретінде, көпбалалы ана ретінде осы сияқты мен көмек сұрап келдім. Көмек не берді? Мен курстар оқыдым.
массажный курс оқытым, СММ курс оқытым. Кені аналарға барлық жағдайды жасап атыр. Тек қана шайнап берген нәрсені арғыра жұтып, дөңгелетіп, үйде отырға аналар жұмысын өрпітіп, бизнесін ашып. Аталмыш мекеменің жұмысымен жете танысып, ондағы бұрымдылардың жасап жатқан істерін мұқият бақыладық. Бірі тәтті жасауды меңгерсе, енді бірі сұлулық саласында еселі еңбек етуде. Бүгінгі таңда мұндай орталықтың қаламызда бір ғана нүктесі бар. Игі іс бастамашыларының айтуынша, алдағы уақытта шаһарымыздың өзге де аудандарында әлеуметтік бейімдеу орталықтары бой көтереді. Алдағы уақытта мемлекеттің қолдауымен осындай бақытты жанұя орталықтарының және де төрт ауданымыздан ашылу жоспарлануда. Мемлекет тарапынан толық қолдау өзінің алып отыр. Индира Есентай, Райымбек Әмзе, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.